Өңірде екі ірі компания жергілікті кәсіпкерлерге сауда орындарын жалға беруде әртүрлі баға белгілеген. Жеке бизнес иелерінің заңды құқықтарына нұқсан келтіргендер өз кінәсін мойындамай отыр. Керісінше, заң бұзушылықты анықтап, хабарлама жіберген құзырлы органды сотқа берген. Жыл басынан бері бәсекелестікті қорғау саласында 14 заң бұзушылық тіркелген. Соның бірі ірі өңірлік сауда жерлерінде болды. Серіктестіктер жеке кәсіпкерлерді алалап, аумағы бірдей сауда нүктелерін әртүрлі бағаға берген. Атап айтқанда Динамаркет, Анвар қосалқы жалдау шарттарын зерделей келе, сауда орындарын жалға беру кезінде осы серіктестіктер мәні бірдей шарттарға дәлелді себептерсіз әртүрлі бағалар қолданып, нарық субъектілерінің заңды құқықтарына нұқсан келтіретіні анықталды. Қазіргі таңда хабарлама орындалуда, Анвар хабарламаны орындады, бірақ Динамаркет біздің хабарлама заңсыз деп сотқа жүгінді. Егер сот оң шешім табатын болса, осы компанияға тергеу жүргіземіз. Ал мемлекеттік сатып алу порталына жүргізілген мониторинг кезінде бірнеше мемлекеттік орган сұйытылған газ бағасының өсуіне себеп болған. Яғни олар газды бекіткен шекті бағадан жоғары ақыға сатып алуға жол берген. Ақтөбе облысының денсаулық сақтау басқармасы, Ақтөбе облысының жұмыс пен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы, Ақтөбе облысының ветеринария басқармасы, Ақтөбе облысы білім басқармасы өз әрекеттерімен сұйытылған мұнай газының бағасының өсуіне себеп болғаны анықталды. Мемлекеттік сатып алу шараларын жүргізген кезде сұйытылған мұнай газының сатып алу бағасы бекіткен шекті бөлшек сауда бағасынан жоғары көтере сатып алуға ұмтылған. Мемлекеттік органдардың бұл әрекеттері жосықсыз нарық субъектілері осы жағдайды пайдаланып, сату бағасын әдейі өсіруіне әкелді. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.